Хабарымызды жалғастырамыз. Өрімде екі жас қыз ұрыны ұстауға көмектесті. Телефон қолды қылған бау кеспенің ізіне түскен батыл бой жеткендер жайлы келесі бейне материалымызда. Оқиға былай болған. Тапатал түстен Назерке және Асимгүл есімді құрбылар дүкенге бара жатыпты. Бір сәтте бойжеткендердің қасына бейтаныс ер адам келген. Бұған мән бермеген қыздар сауда орнына қарай жүре береді. Алайда аз уақыттан соң жаңағы азамат байқатпастан Асимгүлдің қалтасындағы жап-жаңа ұялы телефонды қолды қылып қаша жөнелген. Мы шли, мы так спокойно. Біздің ойымызда еш нәрсе жоқ. Әңгімелесіп келе жаттық. Осы жолда Әсемгүл қалтасынан ұялы телефон алып, анасымен сөйлесті. Шамасы сол сәтте ұрының бізге көзі түскен. Телефоннан айрылған Әсемгүл бау кеспенің қашқан жолын байқап артынан қуған. Осы сәтте құрбысы тәртіп сақшыларына қоңырау шалып үлгеріпті. Біраз уақыттан кейін жолдың келесі жағынан полицейлер шығып ұрын ұстаған. Менің әкем өрт сөндіруші. Бәлкім менің батыл іс-әрекетім осының айғағы болар. Мен болашақта заңгер мамандығын тәмамдап полицей болып қызмет еткім келеді. Кейін анықталғандай қыздардың көмегімен қолға түскен бау кеспе бұрын жасыған ұрлық үшін істі болыпты. Қыздардың қырағылығы мен батылдықтарының арқасында ұры 5 минуттың ішінде қолға түсті. Бау кеспені тінткенде одан тағы да ұрланған ұялы телефон тәркіленді. Қазір аталған факты бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Байболат Құлтанов, муниципалдық телеарна.